Норвегия Палестинаны тәуелсіз мемлекет ретінде ресми мойындады. Шешім 28 мамырда күшіне енеді. Ирландия мен Испания да осындай қарар қабылдады. Ресми ақпар бойынша бұл қадам қақтығысушы тараптардың пайдасына емес, бейбіт тұрғындардың қамшын жасалып отыр. Испания премьер-министрі Педро Санчес парламентте жасаған ресми мәлімдемесінде үш елдің шешімі Газадағы атысты тоқтатуға септігін тигізер деген үміттемін деп айтты. Қазір Біріккен Ұлттар ұйымына мүше 193 елдің 143-ы Палестинаны тәуелсіз мемлекет ретінде таниды.